Тарайта муслима касыф. Көне құмыраның сара. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда. Оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер, мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз. Өте жақсы. Жырайсың Ажран, отыра ғой. Ал балалар, ертең біз ғұлама ғалым, өзіміздің отырардың тумасы Аль-Фараби туралы шығарма жазамыз. Биыл Аль-Фарабидің 1150 жылдығын бүкіл ел болып тойлаймыз. Жақсылап дайындалып келіңдер. Үйге тапсырма осы. Түсінікті ме? Түсінікті! Аружан, біз ертең Аль-Фараби туралы шығарма жазамыз. Соған мағлұмат жинап, дайындалуымыз керек. Бізде Аль-Фарабидің мұражайы бар емес пе? Сонда барайық. Тамаша ой, кеттік ендеше. Шынымды айтсам, бұл кісі туралы мен ештеңе білмейді екенмін. Ал енді білетін боласың. Жүр, ішке кірейік. Не деген керемет. Сәлеметсіз бе, ағай? Сәлеметсіз бе? Саламат болыңдар, айналайындар. Қане келіңдер. Сендерді біздің мұражайда не қызықтырады? Бізге мұғалім Аль-Фараби атамыз туралы мағлұмат жинауға тапсырма берді. Ертең шығарма жазамыз. Бәрекелді. Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанған Аль-Фараби бабамыз туралы білгілерің келгені өте жақсы. Шығарма жазамыз деймісің? Я? Онда жүре қойыңдар. Жүр, Аружан, аға. Міне мұнда ғұлама бабамыздың жазған кітаптары. Мынау еңбегі музыка туралы трактат деп аталады. Сонда ол кісі әнші болған ба? Жоқ, айналайын. Әл-Фараби көптеген ғылым салаларын зерттеп меңгерген ғұлама ғалым. Ал бұл еңбегінде музыканың адам жанына, яғни көңіл күйіне қалай әсер ететінін зерттеген. Керемет! Мен де ән тыңдағанды жақсы көремін. Ән көңілдің ажарын ашады деп Әл-Фараби айтқан. Жақсы ән тыңдаған кезде көңілің көтеріліп, жаның жадырап қалатында сондықтан. Сендер сәл күте тұрыңдар. Мен қазір Әл-Фарабидің жасаған музыкалық аспабын көрсетейін. Музыкалық дейді? Құмыратай! Құмыратай! Қайдан келдіңіз? Қарақтарым, мен жәдігер ретінде мұражайдан мұражайға көшіп жүре берем ғой. Сендерді көргеніме қуаныштымын. Біз де сізді көріп қуанып тұрмыз, ата. Беліңіз қалай? Әлі де ауыры ма? Белі құрғыр аздап мазалап тұрады. Өздерің қалайсыңдар? Сабақтарыңды жақсы оқып жүрсіңдер ме? Бәрі жақсы, ата. Бізге мұғалім Аль-Фараби бабамыз туралы шығарма жазамыз деді. Солай ма? Өте жақсы. Аль-Фараби де мен сияқты отырардың тумасы. Дәлірек айтсам, Оқсыз қаласынан. Оқсыз дейді? Сіз сонда Аль-Фараби атаны көргенсіз бе? Иә, жастау кезімде отырар кітапханасынан көргенім бар. Ата, біз де сол заманға барып, Аль-Фарабиді өз көзімізбен көргіміз келеді. Сіздің қолыңыздан келеді ғой. Аружан, айтшы. Иә, ата. Бізді бір сәтке тағы да көне отырарға апарып келіңізші. Өтінеміз. Әйтпесе, қазір жылаймын. Жылаған ес, қой айналайын. Ата, бұл жылайды. Жарайды. Бір сәтке болса болады. Қане бері жақындаңдар. Сиғырлы сөзді ұмытып қалдым ау. Қалай еді өзі? Торғай ме еді өзі? Менің есімде. Торай,
Муслимос Тарайта муслима касуш. Міне Әл-Фараби бабамыздың жасаған аспабы. Ей, мына қыздар қайда кетті? Қызық екен. Вау, көне отырар. Міне әйгілі отырар кітапханасы. Сендер іздеген кісі осы жерде болу керек. Мен осы жерде күтем. Ал сендер тезірек барып жолығып келіңдер. Уақыт аз, қарақтарым. Жарайды ата. Болсаң ата, көреміз де қайтамыз. Кімнен сұрасақ екен, әне кітап оқып отырған атадан. Кешіріңіз, сіз Әл-Фараби атаны білесіз бе? Ол ұстазды ма? Оны кім білмейді. Ол әне анау бөлмеде отырады. Рахмет сізге. Рахмет. Рұқсат бекен. Ой, қандай инабатты қыздар. Келе қойыңдар, айналайындар. Сәлемет сізге. Аман болыңдар, қарақтарым. Ие, қай шаһардан келдіңдер? Ата, біз мүлде басқа заманнан келдік. Сізді көруге, бізге мұғалима сіз туралы шығарма жазамыз деген. Тоқта. Басқа заманнан дейсің бе? Иә, басқа әлемнен. Ол қалай болғаны сонда? Иә, киімдеріңде өзгеше. Сонда уақыт кеңістігінен бір әлемнен екінші әлемге өту теориясы мүмкін болғаны ма? Ғажап. Ата, біз бұл заманға сиқырлы құмыраның көмегімен келдік. Сиқырлы құмыра деймісің? Ұшатын кілем туралы ескі ертегілерде жазылған, ал ұшатын құмыра туралы естімеппін. Мен қазір жазып алайын. Оның сонда қанаты бар ма өзі? Әлгі құмыраны айтам. Құмырада қанат болам екен. Сізге айттық қой. Сиқырлы. Жарайды. Сонда сендер қандай әлемнен, заманнан, ғаламшардан келдіңдер? Біз жаңа заман, яғни сіздер үшін болашақтан, келер шақтан келдік. Сіз туралы да мына отырар кітапханасында біз тарихтан білеміз. Бір өкініштісі бұл кітапхананың жоғалып кетуі. Жоғалғаны қалай? Тарихтан білеміз дейсіңдер ме? Қызық екен. Сонда мына бүкіл еңбектеріміз бен кітаптар болашақ ұрпаққа жетпегені ме? Ой, ата, негізі сіз бізге емес, біз сізге сұрақ қоюға келдік. Әшірән ертең сіз туралы шығарма жазбақшы. Түсінесіз бе? Иә, біздің уақытымыз өте аз. Біз қайтадан өз заманымызға кетуіміз керек. Жарайды онда. Не сұрайсыңдар? Мен дайынмын. Сіз қазір домбыра жасап жатырсыз ба? Біз сіздің мұражайыңыздан музыка туралы трактат деген кітабыңызды көрдік. Менің мұражайымнан деймісің? Иә. Музыка туралы трактат деген тақырып менің ойымнан шықпай жүрген еді. Бірақ мен оған енді кірсем ғой. Сіз ол еңбегіңізді кітап етіп жазып бітіресіз. Сол кітаптың ішінде мұна сіз жасап жатқан музыкалық аспаптың да сызбасы бар. Ата, сіз бізге осы аспапта ойнап бере аласыз ба? Болады әрине. Әттең, тартатын ішегі болмай тұрғаны. Оны жылқының құйрық жалынан, немесе арқардың ішегінен кептіріп жасайды. Ал ең мықты ішек пырақ аттың қылынан жасалады. Бірақ ол таптырмайды. Пырақ ат таптырмай ма сонда? Қанатты пырақтар біздің ел таңбамызда бейнеленген. Сонда расында да пырақ аттар өмір сүрген бе? Оның несіне таңданасыңдар? Әлем жаратылғалы талай жануарлар жойылып кетті емес пе? Мәселен динозаврлар. Ал қанатты пырақтар әлі де бар. Тек олар өте сирек кездеседі. Менің білуімше, олар көктемде күн мен ай теңесетін күні киелі Қазғұрт тауының басына келіп, шөбіне жайылып кетеді екен.
Бағзы заманда Нух пайғамбардың кемесі тоқтаған жердің шөптері де қонарлы болса керек. Күн мен түннің теңесетін күні 22 наурыз емес пе? Иә, ал бүгін 21 наурыз. Сонда ертең Қазғұрт тауының басында біздің ел таңбамызда бейнеленген қанатты пырақтар келеді ме? Әл-Фараби ата, біз сіздің домбыраңызға қанатты пырақтың жалынан қыл алып келіп береміз. Рас айтасыңдар ма? Иә. Онда тіпті керемет болар еді. Біз кеттік ендеше. Әжірен тоқташ. Жарайды, Муслима, қасыр! Асықпаңдар, қыздарым, абайлаңдар, сындырып алмаңдар. Әжірен, ол біздің алмамызды көре ме екен? Таныш. Әне келе жатыр. Қандай керемет. Келді, дәл өзі. Қонып жатыр. Өтіп кетті. Таныш. Алманы иіскеп жатыр. Таныш дедім ғой мен саған. Аружан, тек қазір түшкірмеші. Кешірші. Бүлдірдің бәрі. Көмелекте. Жүр, Аружан, бірақ ат кетіп қалмай барайық. Бірақ, сен қорықпа. Біз саған тимейміз. Мен Әжіранмін. Ал мынау Аружан менің сіңлім. Бізге сенің жалынан 3 талшық қыл берсең болғаны. Ол бізге емес, Әл-Фараби бабамыз домбыра жасап жатқан еді. Соған үшек тартуға керек болып тұрғаны өтінеміз. Біз сізді жақсы көреміз. Сіздің бейнеңіз елтаңбада бейнеленген. 3 талшық. Одан сіздің шашыңыз сейіліп қалмайды ғой. Түсінбеді. Неге түсінбеймін? Түсіне. Сөйлейтін ат. Алақай. Бірақ ат қазақша сөйлейді екен. Әрине. Еліміздің елтаңбасында бейнеленген қанатты пырақ қазақша сөйлейді. Біз сізді құрмет тұтамыз. Жарайды. Сендер тәрбиелі инабатты жақсы қыздар екенсіңдер. Мен сендерге сұраған 3 талшық шалымды берейін. Алақай, Әл-Фараби ұстаз қонатын болды. Иә, қонатын болды. Сізден тағы бір нәрсе сұрасам болады ма? Тағы не? Ол не тағы? Ұят емес пе? Айта ғой, Аружан. Бізді үстіңізге отырғызып, аспанға ұшырыңызшы. Өтінеміз. Қой дедім мен саған. Бір рет. Әйтпесе. Әйтпесе не? Ол жылайды. Қой, жылағаны несі? Қане, келіңдер. Ал енді жалымнан мықтап ұстап алыңдар. Қазір ұшамыз. Құмырат әше. Жоқ, қарақтарым, өздерің бара беріңдер. Мен биікке көтерілсем, қан қысым көтеріледі. Мен сендерді осында күтейін. Жарайды, Құмырат. Аружан, белімне мықтап ұста. Біз бірақпен ұшып келеміз. Алақай. Керемет, мен самғаған құспын.
ол Исфиджаб қаласы, жібек жолы бойындағы ең үлкен сауда орталығы. Ал анау алыстан көрінген Түркістан, оның ар жағында отырар оқсыз қалалары бар. Керемет! Үлкен рахмет сізге, Прағат. Аспанға ұшыршы деп мен айттым. Саған да рахмет, Аружан. Ай, бұзығым-ай. Ал енді қоштасар сәт туды. Аман сау болыңдар. Көріскенше, Прағат. Біз тағы да кездесеміз ғой. Әйтпесе... Ай, Аружан. Жарайсыңдар, қыздарым. Енді бұл аспаптың үні ерекше болады. Сіз бізге аспапта ойнап беріңізші. Әлбетте, қарақтарым. Мен сендерге қазір көңіл термесін орындап берейін. Керемет! Қандай ғажайыпке! Әзірән, анан қарашы, кемпір қосақ шықты. Музыканың адам көңіл күйіне тигізер әсері ерекше, тіпті адам жанның емшісі десек болады. Әл-Фараби ата, көңілімізге қуаныш сыйлағаныңыз үшін сізге үлкен рахмет. Мен енді шығарма жазуға дайынмын. Бәрекелді, қарақтарым. Дәрістеріңді жақсы оқыңдар. Білекті бірді жеңсе, білімді мыңды жығар деген. Әрдайым кішіге ізет, үлкенге құрмет көрсетіп, мейірімді, инабатты болып өсіңдер. Естеріңде болсын, тәрбиесіз білім жалпы адамзатқа қауіп, зиян әкеледі. Түсіндіңдер ме? Түсіндік, Әл-Фараби ата. Мен сендердің нағыз қайырымды қаланың кішкентай тұрғындар екендеріңе көзім жетті. Әрдайым осындай ізетті де қайырымды болыңдар. Жарайсың, Ажран. Шығарманы тамаша жазыпсың. Тіпті сол заманға барып, ұлы ұстаз Әл-Фарабиді көріп келген сияқтысың.